Дамыған елдерде адам тұрмақ қаңғыған ауру сұрқау иттің өзін баптап күтіп жатады. Ал бізде адамның құжаты, туысы, танысы болмаса далада қалу әбді мүмкін сияқты. Инсульт әліп тілі байланған қарияны бейімде орталығына орналастырудың қаншалықты қиын екенін әріптесім Ләззат Ахметжан Оман көз жеткізіп келген еді. Бұл қарияның инсульттан кейін тілі байланып, денесінің бір жағы жансызданып қалған. Сөйлей алмайтыны болмаса, бәрін түсінеді. Жүріп тұрады, қасындағыларға жәутеңдеп үмітпен қарайды. Бар біле алғанымыз есімі Жанат, жасы 52-де. Жақыны жоқ Райымбек ауданының тумасы. Алматыдағы орталық мешітті жағалап жүрген қартқа Мұхтар есімді жігіт қол ұшын бермек болған. Апаратын жерім болмағаннан үйге апарып, моншаға түсіріп, жуындырып, өзім жанымды алып жатып, соны бүгін бәсес болар деп Алла тағала ризалық үшін келіп сіздердің көмек сұраймын. Барар жері басар тауы жоқ қорғаныс кісіні Алматыдағы әлеуметтік бейімдеу орталығына апарған едік, алайда ол жер қабылдаудан бас тартты. У нас нет лечения, за ним надо уход, а он у нас не медучреждение, санитарок нет. Даже на журнале написано. Ой, пошел вон, что я буду говорить ему, блин. Вот так. Біз қабылдайға, түннің бір уағында ауырса, сен келесің ба осы жерге? Осында қайтыс болса, кім жауап береді деп жауапкершіліктен қашқақтаған қызметкерлер қақаған аязда оны еш аяусыз далаға шығарып жіберді. Құжаты жоқ аурушаң адамды қалалық медбике күтімі ауруханасына да алмай қойды. Ешкімге керек емес кісіге Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ғана аяушылық танытты. Мешіттің арнайы қамқорлар комиссиясы бар. Сол комиссиясын жинап, бұл кісіні мүмкін тиісті мекемелерге тапсырған шығармыз. Жанашыр жігіттер апарғанда, 31-ші арнамен қосылып қайта барғанда, алмаған қарияны 3-ші жолы діни басқарма қызметкерлері араласқанда ғана бейімдеу орталығы өздеріне қабылдады. Сонда Алматыда тұрғылықты мекен жайы жоқ адамдарға арналған мекемеге орналасу үшін де тамыр таныстың керек болғаныма. Ал қақаған аязда көмек қолын ала алмай, пана таппай жүргендер қаншама. Ләззат Ахметжан Оман, Ринат Абулхаиров, Информбюро, Алматы.